Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде елге қызмет бағдарламасы. Бүгінгі бағдарлама спикерімен таныс болыңыздар. Облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Ерлан Ұзақбаев. Ерлан Амантайұлы, студиямыздың төріне қош келдіңіз. Қош көрдік. Алдымен бізде тамашалап отырған барша аймақ тұрғындарына бүгінгі таңда облыстағы эпидемиологиялық ахуал төңірегінде ақпарат берсеңіз. Ағымдағы жылы облысымызда инфекциялық, паразитарлық, карантиндік аса қауіпті инфекциялардың эпидемиялық ахуалы тұрақты деп бағаланды. Жалпы бүгінгі күнге дейін тіркелуге жататын 99 инфекциясы бар. Соның 65-і біздің облысымыз бойынша тіркелген жоқ. 29 назология бойынша бізде төмендеу тенденциясы байқалды. Бірақ кейбір инфекциямыз бізде бас көтергені белгілі. Оның ішінде мынау қызылша ауруына тоқтала кетейін. Енді қызылша ауруы өздеріңіз білесіздер, бұл жалғыз біздің өңірде емес, республикамызда емес, бүкіл әлемде орын алып жатқан эпидемиялық ахуал. Енді оны біз саралай келе, зерттей келе біраз нәрсені түсіндік. Ол бірінші фактор, ол жаңағы осы инфекцияға қарсы вакцинаның алмауы. Мынау биыл анықталған қызылшаның диагноздарының 80%-нан астамы ол тиісті иммундау жұмыстарын жүргізілмегендігі. Одан бөлек мынау бүгінгі күнге дейін осы эпидахуал орын алғаннан кейін республикамыз бойынша қосымша иммундау іс-шарасы қосылды. Облысымыз бойынша 79 мыңнан астам қазір қосымша иммундау вакцинасымен қамтылды. Және де келесі бір инфекцияның түрі бұл бізде көк жөтел ауруы болып тұр. Биыл енді 1.90-да 9 жағдай тіркелді. 9 жағдайда 14 жасқа дейінгі балалар. Бұнда да 90%-ан астамы осы көк жөтелге қарсы вакцина алмаған, ал қалған 10%-ы толық курсын алмаған. Былай қарасаңыз, енді 100% тиісті вакцинациямен жасалмаған. Бұл екі нозологияда жалпы вакцинамен басқарылатын аурулар. Егер уақытында дер кезінде вакцинаның толық курсын алғанда бұндай жайттар орын алмайтын еді. Енді бұл бойынша біз қазір денсаулық сақтау басқармасымен тікелей жұмыс жасап отырмыз. Аумақтық басқармалардың, аумақтық емханалардың мергерлеріне ұдайы түсіндірме жасап, тұрғындармен тығыз қатынас жасап, қазір енді қосымша иммундау жүйесімен де одан жоспарлы вакцинациямен қазір қолға алып қатаң бақылауда отыр қазіргі. Енді көбінекі осы көктем жаз айларында жұқпалы инфекциялық аурулар тарай бастайды. Себебі бұл аурулар үшін осы мезгілдер қолайлы уақыт болып табылады. Осы тұрғыда енді алдағы уақытта біздің аймағымызда жүргізілетін вакцинациялау жұмыстары туралы ақпарат берсеңіз. Жалпы енді біз білеміз, күз мезгілінде біздің елімізде мектеп жасындағы оқушыларға папиллома вирусына қарсы екпе жасалады. Бүгінгі таңда дайындық барысы қалай? Жалпы айта кетейін, республикамызда арнайы күнтізбе бар екпеге қарсы. Онда 21 инфекцияның атауы бар. Барлығы вакцинамен басқарылатын инфекциялар. Енді жалпы 1.90-да да біз қазір бақылап отырмыз. Жоспарлы иммундау жүйесі де сәл төмендеу орындалуы. Бірақ біз оған мойындамай жаңағы тікелей аумақтық дәрігерлермен одан кейін тұрғындардың арасында агитация жұмыстарын жасап, шақырып, вакцинаның тиімділігін толық ақпаратты беріп отырмыз. Енді жыл соңына дейін біз белгіленген межені қамтимыз деп ойлаймыз. Барлық вакцинаның қоры облысымыз бойынша жеткілікті. Ал енді жаңа күзде болатын науқанға да бізде қазір тиісті нормативтік құқықтық актілеріміз бар. Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерінің қаулылары бар. Қазір шықты. Барлығына біз медицина қызметкерлеріне оны таныстырдық. Оның егу технологиясын, балаларды саралау сатысы деген сияқты. Одан кейін ата-аналармен түсіндіру жұмысын қазір біз жүргізіп жатырмыз. Енді республикамыз бойынша басталады науқан. Сол кезде енді барысын тікелей осы сіздерге ақпарат беріліп отыратын болады. Енді жалпы вакцинаның қауіпті дерттің, індеттің алдын алуда маңыздылығы жоғары. Мұны дәрігерлер де
халыққа түсіндіріп бағуда. Дегенмен де енді жасыратыны жоқ, қоғамда осы вакцинадан қашатын, яғни рұқсат бермейтін, баласына салдыруға, өзіне салуға бас тартатын азаматтар да бар. Бұл тұрғыда енді жалпы көпшілік бас тартып жатқандардың арасында олар қандай уәж айтып отыр? Шынымен де жаңағы бес саусақ бірдей емес дегендей халықта түрлі уәждер кездеседі. Енді қазір халық денсаулығы және денсаулық сақтау кодексіне сәйкес әрбір жасалатын екпенің алдында ата-ананың, кәмелетке толмаған баланың және жаңағы үлкен кәмелет жасындағы адамдардың тиісті рұқсат алынады. Осы кезде бізде көп барьер пайда болады. Оның бірінші несі, мына вакцинадан қарсы болатындар мына діни көзқараспен. Көбісі осындай көзқарасты басшылыққа алады. Ал енді келесі жартысы бұл мынау әлеуметтік желіде, қазақ ғаламторда неше түрлі фейктік ақпараттар бар ғой, дәлел жоқ, ғылыми зерттелмеген дүниелер. Жаңағы біреу айтады, соған халық кәдімгі еліктеп еріп кетеді. Вот осы екі үлкен фактор қазір біздің таңда вакцинаны алуға жаңа келісім бермеулер болып отыр. Бірақ енді түсіндірме жұмыстар жүргізіліп жатқан шығар. Әрине, келісімшілікке байланысты. Арнайы форма бар, біз оны толтырып жаңа саралаймыз ғой, енді діни көзқарасы қандай, жаңағы әлеуметтік желіге еліктеушілер деген сияқты. Осы нүктелік дейміз, точный подход жасап, арнайы денсаулық сақтау басқармасының мамандары, жаңағы дәрігерлеріміз, иммунологтарымыз, одан дін басқармасының мамандарын тартамыз, одан бөлек қоғамдық даму мамандарын тартып, тікелей ата-анамен түсіндірмесін жасап, вакцинаның анау құрамынан бастап, шыққан тарихынан бастап, оның қазіргі эффектісі қандай, жаңа айттым ғой, вакцина басқарылатын инфекция болғаннан кейін ғана бұларда вакцина бар. Вот соның тиімділігін түсіндіріп біз жұмыс жасап отырмыз. Шынымен де осы түсіндірмеден кейін де кейбір ата-аналар жаңа келісім беріп, қазір вакцинаны салдыртқан орын алып отыр. Әлде де айтатын халыққа фейковый жаңағы деректерге, жалған деректерге мән бермей, ресми мемлекеттік мекемелердің жаңа білімі бар медицина қызметкерлердің ұсынымдарын қолдаса деп ескертіп жаңағы ниетім бар енді. Көбіне көп енді басым көпшілігі халықтың осы көктем жаз айларында еңбек демалысына шығады, бірі осы саяхаттауды қалап жатады, бірі табиғат аясында демалуды көздейді. Осы тұрғыда енді біз тамашалап отырған барша аймақ тұрғындарына айта кеткен жөн, далалық алқапта абай болу керек, себебі қауіпті жәндік бас көтерді. Сол кененің кесірінен Конго қырымқанды безгегі таралып отыр. Жалпы енді бұл жәндікпен күрес, бұл дертпен күрес мақсатындағы жұмыстар төңірегінде айтып өтсеңіз. Өте орынды, мына кене арқылы тарайтын Конго қырым геморрой қызбасы, жалпы мына оңтүстік аймақтар, оның ішінде Қызылорда облысы тікелей эпидемиялық аймақ болып табылады. Өйткені бұндағы кенелердің зақымдану деңгейі. Енді кенелердің барлығы вирус таратпайды, соның 1%-ға дейін, 0.5%-ға дейінгі осындай зақымдану деңгейіне сәйкес өршіп отқан жайты бар. Бұл бойынша енді ең тиімді әдістердің бірі осы кенеге қарсы залалсыздандыру жұмыстары. Облысымыз бойынша 2014 жылы 115 елді мекен қазір қолайсыз аймақ болып есептеледі. Осы 115 елді мекенге көктемгі және күзгі кенеге қарсы залалсыздандыру жұмыстары рәсімделеді. Жергілікті атқарушы органмен тиісті мердігерлер анықталды қазақстанда. 9 сәуір күні біз қызметті басталып кетті. Бұны кененің олаудың сапасын арттыру үшін жергілікті атқарушы органдармен тікелей жұмыс жасап отырмыз. Өйткені кененмен дезинфекциялық олау жұмыстарының алдында мына жай үй жайлар, қора жайлар барлық таза болу керек. Сол үшін механикалық тазалау жұмыстарын ұйымдастырылды барлық елді мекенде. Қазір енді екі этапта жасалады көктемде. Мысалы 9 сәуірде бастаса, бұрын 10 күннен кейін, 14 күннен кейін қайталайтып жасайтынбыз. Қазір енді жаңа технологиямен 9 сәуірде бірінші этап жасалса, 9 мамырда екінші этап, арасына бір ай салып қайталап жасаймыз. Дәл осындай қайталау күзде орын алады. Бұл енді жаңағы кенелердің толық жойылуына бірден бір себеп.
Жалпы енді облысымыз бойынша жылдың басында арнайы бізде зоопарезиялық топ бар. Бұл зоопарезиялық топ анау барлық елді мекеннен кенелер жинейді. Және кенелердің зақымдануын жаңа вирус тасымалдайтын анықтайды. Облыс бойынша биылдыққа 17579 кене жиналды. Оның 2083-і толық жаңа зертханалық зерттеуден өтті. Оның тек 34 кенесі ғана зақымдануы жаңағы оң нәтиже беріп отыр. Одан бөлек 2024 жылы өзіңіз айтып өткен оң нәтиже беріп отырған өңірдегі кене табылған аумақ қазір ол жақта саласыздандыру жұмыстары күшейтілген шығар? Әрине. Егер қолайсыз аймаққа жатпайтын елді мекеннен оң нәтижелі кене анықталса, біз нүктелік дезинсекциялық жұмыстарды ұйымдастырамыз. Бұның барлығы тізім бойынша уақытысымен, оның арнайы уақытысы бар, арнайы технологиясы бар, соның бәрін сақтай отырып біз тапсырысты береміз и ол орындалуын біз бақылаймыз. Енді жалпы жылдың басынан бастап 357 адамды кене шауы фактісі орын алды. Барлығына 14 күнге жаңа медициналық бақылауға алынды. Және Қоңыр қырым геморрой қызбасының 5 күдікті науқасы тіркелді. Оның 2 науқасы бізді жаңа лабораториялық жолмен расталды. Енді бұл бағытта жұмыс департаменттің ондай бақылауында. Жалпы енді бізді тамашалап отырған көрермендерімізге кеңесіңізді айтып өтсеңіз, себебі табиғат аясында демалу кез келгеніміз үшін жан рахатын сыйлайды. Сондықтан да енді сыртқа шыққанда осындай адам өміріне аса қауіпті індеттен аулақ болу үшін, аса қауіпті жәндіктің келетін кеселден аулақ болу үшін не істемек керек, қандай мынау басты қағидаттар бар назарда ұстайтын? Шынымен де мынау енді жаз айлары келген кезде отбасыңызбен, жорарлысырмен мындай жақсы табиғи алаңдарға шығатын енді бәріне мәлім. Одан бөлек мынау бізде ауыл шаруашылық қызметкерлері бар, егін шаруашылық қызметкерлері бар, мынау мал шаруашылығымен айналысатын қызметшілеріміз бар. Ең басты және ең қарапайым тәсілдер ол ашық киім кию, түсі ашық және мынау жеңі балағы ұзын киім болу қажет. Сол кезде мынау кененің денеге мінгенін уже тез байқауға болады. Ал енді табиғатқа қосымша шыққан кезде мынау арнайы репелленттер бар. Репеллент дегеніміз мынау кенені қаштыратын. Арнайы өзінің спецификалық иісі болады. Мына денеге жақсаңыз сол кенеден аулақ сақтайды. Ең қарапайым осы. Осыны сақтанса, егер енді кене шағу фактісі орын алса, немесе Қоңыр қырым геморрой қызбасының бір симптомдары белгілі болса, міндетті түрде медициналық қызметке көріну қажет. Өйткені дер кезде анықталып, дер кезде ем-дом қабылданса, Қоңыр қырым геморрой қызбасын толықтай емдеуге мүмкіндік бар. Енді өзіміз тұтынып отырған өңір тұрғындары, аймақ тұрғындары тұтынып отырған күнделікті ауыз су мәселесіне байланысты да өзіңізден сұрап өтсем, жалпы енді мониторинг жұмыстары қанша уақыт сайын жүзеге асырылады? Себебі қазір жаз мезгілінде осы мынау краннан аққан судан көптеген кесел келуі мүмкін. Соның ең бастысы мынау ішек инфекциялары ғой. Саласыздандыру жұмыстары қанша уақытта жүзеге асып жатыр қазір? Департаментіміздің мына ережесіне сәйкес және денсаулық сақтау министрлігінің бұйрықтарына сәйкес ең басты факторлардың бірін біз мониторинг жасайтын осы ауыз су сапасы. Енді жалпы мониторинг бойынша әр квартал сайын ауыз су жүйесіндегі суға микробиологиялық және санитарлық химиялық құрамына зерделеу жұмыстарын жасаймыз. Жалпы облысымыздың 98% мына орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған, 1.7% орталықтандырылмаған ауыз су жүйесі, сәйкесінше 0.1% бұл тасымалды ауыз су. Департаменттің аумақтық басқармалары бар біздің. Оның ақта жаңағы бақылауда тұрған объектілері бар. Жалпы 205 сумен жабдықтау объектісі бар. Оның ішінде 182-сі орталықтандырылған ауыз су жүйесі, 23-і орталықтандырылмаған. Мониторинг бойынша биыл ауқымды жұмыстар жасалды. 1-ші 90-ның өзінде микробиологиялық көрсеткішке 660 сынама алынды.
оның тек бір ғана сынамасы талаптарға сәйкес емес болып анықталды. Сәйкесінше 660 бұл санитарлық химиялық көрсеткішке сынама алынды. Онда бізде 13 қана сынамада сәйкестік анықталды. Енді алдыңғы жылдармен салыстыратын болсақ, соңғы 2 жылмен санитарлық химиялық көрсеткіш ауыз судың 8.2%-дан 2.8%-ға дейін жақсарды сәйкестік деңгейі. Ал бактериологиялық көрсеткіш бойынша 8.8%-дан 0.7%-ға дейін жақсару тенденциясын байқап отырмыз. Және қоса айта кететін, облысымыз бойынша жазғы және күзгі арнайы ауыз су жүйесін жабдықтандыру іс-шаралары жоспарланған. Бұны жаңағы ауыз су жүйесін жабдықтайтын мекемелер тікелей жасайды. Тиісті мердігерлермен. Және бұл іс-шараға біздің аумақтық басқарманың мамандары қатысады. Және залысандырудан кейін хлордың қалдығына, яғни оның жаңағы залысандыру деңгейінің сапасына тиісті сынамалар алып бақыланды. Түсінікті. Енді қазір біздің еліміз бойынша осы кезекті оқу жылы аяқталды. Оқушылар жазғы демалысқа шықты. Енді уақытын ұтымды тиімді пайдалану үшін көбіне көп ата-аналар осы балаларын жазғы тынығу лагерлеріне жібереді. Осы тұрғыда енді өзіңізден сұрап өтейін, бүгінгі таңда біздің аймақ бойынша, өңір бойынша қанша тынығу лагері бар? Ондағы мынау санитарлық талаптар қадағаланып жатыр ма? Бұл лагерлердің жұмысына қандай талаптар қойылып отыр қазір? Жалпы облыстық білім басқармасының мәліметіне сәйкес 8 бізде қала сыртындағы лагерь бар. Оның ішінде 2-і жыл бойғы, 6-ы маусымдық. Осы 8 лагерьде 7 ауысымда 7035 бала демалады деп жоспарланды. Одан бөлек мектептер жанында құрылған 290 тамақпен және тамақсыз күндізгі тынығу лагерьлері ұйымдастырылады. Онда облыстың 98 мыңға жуық баласы демалады деп күтілуде. Одан бөлек өзге аймақтар бар ғой. Түркістан, Алматы деген сияқты, Көкшетау деген сияқты. Осы жаққа 5646 баланы сауықтыруға, демалдыруға жіберілді деп жоспарланып отыр. Әрине, бұл объектілер эпидемиялық маңызы өте жоғары объектілер. Сол себептен департаменттің тікелей құзыретіне кіреді. Осы объектілердің қойылатын арнайы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің балаларды сауықтыру және санаторий объектілеріне қойылатын санитариялық эпидемиологиялық талаптардың толық сақталуын біз бақылаймыз. Енді лагерлер ең басты қағидат маусым басылар алдында маусымдық лагерлер халықтың санитариялық эпидемиологиялық саламаты саласындағы нормативтік құқықтық актілерге сәйкестігі туралы қорытындалу. Қазір бұл рәсім бізде жүріп жатыр. Маусым басылар алдында лагерлер ауыз суынан, бассейннен, ваннасынан тиісті сынамалар алады. Одан микроклиматтық көрсеткіштеріне сынама алады. Ауыз су жүйесіне сынама алып, қазір бізге е-лицензиялы ақпараттық жүйесі арқылы өтініштер түсті. Бүгінгі күнге 3 маусымдық лагері тиісті рұқсатын алды. Қалған 3 маусымдық лагер ертең 1-ші маусымға дейін толық рәсімделеді деп біз болжап отырмыз. Ең басты қағидалардың тағы бірі бұл жаңағы лагердің ауыз су жүйесі, канализациясы, кәріз су жүйесі, ауа баптау жүйелері, тоңазытқыш жүйелерінің өндірістік құрылғыларының жұмыс жағдайында болуы. Біз оның барлығын қараймыз. Өйткені балаға берілетін өнім, балаға көрсететін қызметтердің барлығы ақаусыз болу керек. Ең бірінші сол. Одан бөлек маусым басылар алдында және маусым аралық жаңа дезинфекциялық жуып шаю жұмыстары және күрделі жинау жұмыстарын одай жасау керек. Біз ас блогына да біз аса мән береміз. Ас блогында барлық тамаққа жанасатын ыдыс аяқтарын түгелі болуы, оның комплектін істейміз ғой. Комплектісі құрал саймандарының
жана сынықтарын жоқтығына, мына ыдыс аяқтарын сынық болмауын бәрі бір жағынан жарақат болуы мүмкін, бір жағынан сол жырықтарда жаңағы инфекция болуы мүмкін, соны біз барлығын қадағалап отырамыз. Одан бөлек жаңа төсек орындарының камералық өндеуден өтуі, өндірістік бақылаудан өтуі, жалпы бұл бұйрықта 300-ге жуық тармақ бар. Мен жаңа негізлерін айттым, бірақ бақылау кезінде, қадағалау кезінде осы барлық талаптар сараланып, тиісті зертханамен дәлелденіп, біз тексеріп отырамыз. Түсінікті. Ерлан Амантайұлы, енді жалпы біз білеміз, биыл мамыр айы біздің аймағымыз үшін жақсы болып тұр. Мынау ауа райы құбылды. Дегенмен де енді аптап ыстықтар әлі алда. Бұл тұрғыда енді мынау тез бұзылатын азық-түліктерді арнайы бір талаптарға сай сақтамаса болмайды. Себебі нарықта ашық сатылып, саудаға шығып жатқан өнімдер бар. Осы тұрғыда енді өзіңізден сұрап өткім келеді. Мынау бұзылған тамақтар немесе мерзімі өтіп кеткен тағамдарды тұтынып, уланып қалған жағдайда немесе өзінің басқа да дәміне, түсіне қатысты арыз шағымдар бар тұрғындар облыстық осы санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментіне хабарласа алады ма? Қазір қандай байланыс нөмірлері жұмыс жасап тұр? Әрине, кез келген тұрғын, егер ол қабылдайтын, алған өнімнің құрамына, сапасына күмән тудырса, дәлелді құжаттармен сатып алғандығы жөнінде, кімнен сатып алған жөнінде, фото, видео жаңағы фиксациясымен арнайы біздің департаментке келіп, немесе өтініш ақпараттық жүйесі арқылы арыз шағым түсірсе, біз тиісті зерделеу жұмыстарын жасаймыз. Және егер ол фактілердің бәрі расталса, міндетті түрде оны кәсіпкерге немесе жаңағы қызмет көрсетушіге, қызмет алып тұр ғой енді, соған біз қолданыстағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне сәйкес шара көрілетін болады. Департамент қабырғасына келіп арыз шағым жасаса болады, немесе өтініш ақпараттық жүйесі арқылы тиісті дәлелдемелерді көрсете отыра шағымданса болады. Одан бөлек департаменттің арнайы әлеуметтік желілері бар. Facebook, Instagram демекші. Осында да бізге арнайы комментарий жазса, біз арыз берушімен, өтініш берушімен тікелей байланысып қызмет көрсететін боламыз. Қазіргі таңда енді құзырлы сала өкілдерінің тарапынан осы базардағы сауда нүктелері бақылауда болар? Әрине, барлық сауда нүктелері, оның ішінде мына көтерме саудалары біздің аумақтық басқарма мамандарымен әрбір мынандай температуралық режим өзгергенде, мына қазір көктемнен жазға ауыстық қой, температура режим көтерілді, сәйкесінше тез бұзылатын өнімдердің сақталуына аса ерекше мән беріледі. Біз базар басшыларымен, кәсіпкерлермен ұдайы түсіндірме жұмыстарын жасаймыз, қондырғыларының жұмыс жағдайында болуын қамтамасыз ету бойынша біз түсіндірме жасап отырмыз. Түсінікті. Ерлан Амантайұлы, сұхбатыңызға рахмет. Елге қызмет жолындағы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аман сау болыңыз.